Видеода боғауыз сөздер болады. Мақандарың естіп қойып, көттеріңді айырып жібермесін. Техничный көресіңдер ма, білмеймін, короче, давай. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен, Ренчо. Достар, бүгінгі видеода так, Вейл героймен ойнайтын боламыз. Так, бізде қарсылас Эйдора. Лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Видео шықпағалы өте ұзақ уақыттар болды. Так, ортаға барып фарм етейік өзіміздің заттарымызды. Так, біздегі Ром аңдып тұр. Пизда, ұйықтап қалды, нахуй, мә. Ин таяқ жеп, ин таяқ жеп жатыр мына жақта. А, жоқ, инді таяқ жегізіп жатыр ма? Қалай, қалай, шешеңді ұрайын. Қарсыластағы ин біздің. Давай, мынаған атака жасап жіберейік кішкене. Көтін айыр дегендей. Так, атсам ба екен? Жақсы, қаша салсын. Мынау әлі кетпеген бе? Қазір бұған бір магия. Мә, нахуй, одақ бас, нахуй. Ам, жеп жібергенсің, а. Так, астында да пиздец төбелес кетіп жатыр. Так, төбелес аяқталады қазір, сондықтан мына жерде фарм ете берейік. Жоқ, төбелес аяқталған жоқ, пока что барып төбелесеміз ба деймін. Біздің геройлардың көттерін айырып жатыр. Так. Ебать, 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 жо, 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 жо. Е, долбоеб, жайрақ нахуй, черт, блядь, черт емеспін. Бергеш, пидорас, нахуй. Черт, нахуй. Ох. Так. Онан алған дұрыс болады, урон өте көп алады. Так, бізде мана таусылды. Бәлә, мана таусылып қалады ғой, короче. Шаршап кеттім мен, шешеңе. Шаршап кеттім. На, нахуй, екінші рет попал ғой, короче. Базар жоқ. Манам таусылып қалды. Даун екен ғой мынау кәдімгідей. Қоржында 2 килл бар. Нормально пока что. Мен Вейлмен негізі бірінші рет ойнап тұрмын. Оның алдын бесплатно беріп тұрғанда бір рет ойнағам. Содан бері енді ойнап тұрмын. Осы жолы қайтадан геройлар барлығы тегін болып жатыр. Опа-ну. Опа-ну, опа-ну, опа-ну. Менің көтімді айырып жіберді, блядь, нахуй. Бағанағыдан кейін өзіме көп алып қойдым, содан болу керек. Так, өлтірдім. Лила Московтан таяқ жеп жатыр мына жақта. Әп, бәрекелді, өлді. Біздің адамдар қырылып жатыр жан жақтан. Бля, ортада төбелесіп оққан жоқ. Так, мына жерден бар емес па? Астында урон. Мына ауаға көтеріп жіберетін ол деп. Е, дәл өзі ғой. Так, қапталда ин жүр, абайлау керек. Так, мына жақта. Бәлә, пиздец қылды, айтып ем, абайлау керек деп. Сігіл атты. Әр сігіл. Опа, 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 помоги, блядь, братан. Жеті атаңа сігейін, аузыңа сігейін, иттің ғана баласы. Сонша еңбекпен қашып ем, анасы. Ох, бля, бұл сөздер өтіп қалды, нах, похуй, по идее. Бір тризлға күш жетпей ана. Еще қашып кетеді ғой. Так. Пока что көт тығыс мына жерде фарм ете тұру керек. Қапталда Эйдора бар. Сондықтан біраз мына әне шықты ғой өзі. Фың еткізіп көтереміз да. Бам. Да нахуй, білген жоқпын. Так. Біздің макка. Даун, қаш, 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 қаш. Мына жақта Лила көтін айырып жатыр Лиланың. Базар жоқ, базар жоқ, базар жоқ. Ап, бәрекелді. Көтеріп жүреміз ауаға. Базар жоқ. Базар жоқ, базар жоқ. 2 килл түсіп кеттік. Так, мына жерде не бар екен? Так, урон болған жақсырақ болады. Так. Бізге похуй екен, навыгын перезарядка, бычка болса да. На, нахуй, блядь, на пизду үшін де бекер қосма. Так, бізде мана бітіп жатыр, жарты мана қалыпты. Мана жоқ дегеннің өзінде атака жасап тұр ғой, долбоеб ебан. Базар жоқ, жарты қыпсы жоқ болып кеттік әлі. Осылай жүре берсе пиздес болады оған. Так. Ой, ебать, пиздес қылды оны. Ой, малға, саған айттым ғой, пиздес боласың дедім. Ойбай, Тереза келді. Базар жоқ, базар жоқ. Отличная работа, братишка. Немене құтырып жүр. Опа, ең келіп қалды, таяқ жеу керек. Аха, екеуі попал. Екі даун келді да асылып қалады ғой, короче. Қотақ манам бітіп қалды ана. Так, домой. Опа, кел, кел, кел. Под башым. Ох. Так, бізде не болып жатыр? Базар жоқ. Мынау 9 кило жасап тастапты. Бір рет өлмей. А, бір рет өліп деген ма? Лайк басып арнаға тіркеліп қойыңыздар. Бізде нормально ойын кетіп жатыр. Ортадан машина келе жатыр. Дейміз де сізіп кетеміз ғой ананың бәрін. Так, жоғарыға бару керек. Базар жоқ, туыс кетіп жатыр. Екеуін де көтін ай-, а, жоқ, Тереза тұр екен. Не істеп жүрген өзі біле ма, ана? Біреу, біреу, опа, мә нах. Айрам шешең, Мә а. нах. Как это же? Сигония ғой мынау. Көтін айырып жүрдің ғой, шеше. Сигония или завтра барасам. Өлтіріп тастаса екен. Жаман емес. АДК жосып кетіп отыр. Асын кім тесіп тастаған, блядь. Біз өлтіруден қатырып отыр, бірақ тесу кішкене қиын болып жатыр. Хоп, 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 хоп. Мына машинадан қорқып өлетін болдық негізі бар ғой, заебал. О, ортада төбелес кететін сияқты. Опа, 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 опа. Шаруасы бітеді ғой, короче. Давай, не мана бар, бәрін ату керек, давай. О, біреу кетті мынаның да. Жоқ, қашып кетті. Базар жоқ. Нормально. Бізде 11 килл, кімнен асып түстік. Так, МВП алу керек, короче. Күнде видео түсіріп жатқан жоқпыз ғой. Хоп, бәрекет. Давай, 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 брат. Мен Как? көтімді айырып жіберді анасы. Как? Әне, нахуй, өлтіріп үлгересің ғой, нахуй. Как? Я не знаю! Мына сорлығынан ұстай алмайды екен да ешкім. Әп, бәрекелді, көтін айырып шығады қазір. Так, 13 болып жатыр. Менде алты рет көмектесті, по идее МПП бар сияқты менде. Уверен емеспін бірақ. Так, тездетпейді. Пах еткізіп жұлып аламын екі жаққа, түсіндің бе, нахуй, бля? Бом ғой, короче. Ә, сила ветра дей ма, үшіміз, короче, далаға кетті. Мына Москва бәрін көтін айырып жатыр. Ойбай, бай, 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 бай. Мә, шешең. Қотақ басын ақ. Менде неше рөлім бар деймін да. Мә, нахуй. Ох, бля. Ұйықтап тастады, мына пидорды өлтіріңізші. Отличная игра. Так, мен понтовать етпей домой қайтып барайын. Бәле, бағана 32 мың бар еді, шешесің. Вейл ала салу керек ем. Бірақ хоть пойми герой алып алдым анасы. Бір удармен өлтіреді дегенге ала салып едім ол. Іші пиздец екен. Фреддиін ба сол герой. Так, астында төбелесіп отыр. 3-ке 1 төбелесіп кетіп жатыр. Шакал жетіп жатыр пиздец. Хоп, бәрекелді. Бәлә, көтімді айырды, давай, давай. О, біреуі папа. Бля, башнямнан айырылдым мен, сука. О, спасибо, нахуй. Мен төбелесіп жатқанда сөйлей алмай қаламын, жалпы. Ой, шығып кетті. А, жоқ, базар жоқ, жақсы ойнап қояды екен. Бізде опа, бір килл бар, короче. Жаман емес. Ұттық ау деймін осы катка. Оп, оны жаман емес, әдемі кетті. Көтін айырып тастаған. Кә, мен МВП болсам осы видеоны салам. МВП болмасам салмаймын. МППсың ғой, короче. Все, давай, короче, видео салдым, нахуй. Лайк басып, ана тіркелің, нахуй. Все, давай, нахуй. До свидания, нахуй. Отличная работа, нахуй.